Еурода Қазақстанның ең ірі әрі аса маңызды сауда экономикалық серіктесі. Премьер-министр Олжас Бектенов одақтың дипломатиялық миссия басшыларымен кездесуінде осылай деді. Бүгінде Қазақстанға тартылған жалпы инвестицияның 40% мен сыртқы сауданың 30% еуроодақ елдеріне тиесілі. Тараптар Транскаспий халықаралық көлік бағытының перспективаларын талқылады. Қазір Қазақстан арқылы Еуропаға жеткізілетін тауардың 85% Қытайдан тасымалданады. Ал жүк жеткізу уақыты 12-15 күн. Негізі көлік дәліздерінің түйіскен тұсында орналасқан Қазақстан әлемдік ірі нарықтарды қол жетінде ете отырып, Еуропа мен Азия арасындағы транзитті хаб саналады. Осы тұрғыда орта дәліздің стратегиялық маңызын атап өткім келеді. Жалпы біз орта дәлізді одан әрі дамытуға мүдделіміз, және Еуропа елдерімен логистикалық байланыстарды кеңейтуге ниеттіміз.